аспанда қалықтаған қарандай ақ бесікті аңсап жүрек шарықта ақ бесік туған жерім алтын бесік қайда жүрсең есімде сен ақ бесік Şapıraktay tel bile Ah besiktim Sağındım Әке, мен мұндамын. Тапшан жақта. Әй, сенің мен осы таң ертеңнен кешке дейін басың тығыласында отырасың. Естімейсің бе, мен сені бағандан іздеп жүрмін ғой. Әке, қараңызшы. Не қарайын? Ау, керемет, е. Мына біздің ферманың жанындағы алма бақ қой. Ой, сенде. Күнде көрген алма бақ қой, оны мен таңғап отырсың. Маған сенің көмегің керек. Жүрсеңіз, шаруа бар. Иә, сіз бара беріңіз, қазір мен өзім қуып жетемін. Е, тез кеш. Иә. Әдемі ғой. Сен ана қанағат екеміздің арамыздағы дау-дамайдан хабардар шығарсың. Иә, шет жағасын естідім. Мына 4 гектар жерді алып өзінің егініне қосып алмақшы, Сумырай. Сонда бұл жер кімдікі? Біздікі. Заң жүзінде ме? Әрине. Заңды түрде қағаз жүзінде ғой. Е, сен маған сенбейсің бе? Туған әкеңе? Біздікі. Жарайды. Ал әкімдік не дейді? Әкімдік айтқан бұл жерді екіге бөліп алыңдар тең дейді. Сонымен? Егер мемлекет өзі рұқсат беріп тұрса, неге екіге бөліп алмасқа? Әй, бұл жерді маған әкем тастап кеткен. Әкеме оның әкесі тастап кеткен. Атадан балаға мирас болып келе жатқан жер. Мен ертең Дәурен екеуіңе тастаймын. Екеуің ана немерелеріме аманат етесіңдер. Түсіндің ба? Әке. Не? Бабалар аманатына берік болды, бала кезімен құлағыма құйып келесіз. Бірақ енді 4 гектар жерге бола көршіңізбен жауласасыз, қанекең екеуіңіз дос едіңіздер ғой, сіздерге не болады? Е, дос болғанбыз. Қазір заман өзгерді. Қалай сонда? Бір болмашы жер үшін көршіңізбен жауласып бере салмайсыз ба? Онсыз да біздің жер ең үлкен ғой. Ей, есің дұрыс па сенің? А? Ол бүгін мына жерге көз салады. Ертең ана жерге көз салады. Бір сүгіні үйінге келеді, қорадағы малға көз салады. Мұндайда салқынғанды болу керек, әулеттің мүдесін қорғау керек. Түсіндің ба? Бере салмайсың. Жарайды. Көз қорқақ қол батыр. Күректалдағы мына жерден бастап ана жерге дейін қалап шық. Мен ана фермаға барып малдың шөбін қырып білейін. Досың келіп, көмектесем. Сөйтіп бітіріп тастаймыз. Мынау бір бітпейтін сөйтіп.
Sen misin? Tilek. Seni körmegeli biraz vaqt boldu. Qalaysın? Sınıfta samansın ba? Tolkın sen tük özgermepsin. Ay sen munda ne istep jürsün? Awılğa kelmeye geldim. Öwrenger qalağa ketti. Joq, däl mına jerde dedim. Süretke tüsürjün. Айтпақшы, сендердің қойларың біздің егінді таптап тастады. А, олар бұзылған қорғаннан өтіп кеткен. Мен соны жөндеп жатқам. Әкем көрмей тұрған кезде осыны шешсен жақсы болар еді. Жақсы. Сау бол. Тоқташ, толқын. Kızım. Aki. Kızım, kança tukum yegibedin? Korupşa dağın barlığın. Zeraydın. Vayımda mı? Osu tukumlarda Sibir gezdi, özümüzde kümendanı bedik koy. Ha? Bir jönü bolar endi. Aki, men jobanı korgap, memleketten subsidi aldım. Енді сені мен берген ақшаны қайтару керекпін ғой. Дәнді қайтадан егейін десем тым кеш. Білмеймін, тұқымдардың барлығын тексерістен өткіздік. Шымбаевтың өзі бас көз болды. Нені дұрыс жасамай жатқанымды білмеймін. Сабыр, сабыр ет. Әлі жассың. Агроном селекционер болам дейсің. Міне осындай қателіктерден үлкен тәжірибе жинайсың. Жарайды. Шығынсыз кіріс болмайды деген. Жер тоймай, ел тоймайды демекші. Мүмкін бізге ағысы қарқынды құбыр керек шығар. Жерге мол су керек, қызым. Әй, қызым, әй. Енді боларыз болды, жарай. Тек сен енді көңіліңді түсіре берсең, нәтижең ойдағыдай болмайды. Осыны ескер. Мүмкін бізге таңсық, басқа елдің тұқымы керек емес шығар. Мүмкін мына біздің жерге, біздің жеріміз сол таңсық тұқымды қабылдамай жатқан шығар. Мүмкін. Мына сен үшін, қызым, егіншілік ол эксперимент, ғылым. Ал мен үшін ол ата-бабамның келе жатқан өмірлік кәсібім. Әке, мен де сенің ұрпағымын ғой. Өзімнің амбицияларына жоғары қойып, егіншілікке келіп отырған жоқпын ба? Иә, сен анау қаладағы жұмысыңды тастап, егіншілікпен айналысып жүргеніңе қатты ризамын. Саған әкелік алғысым шексіз.
Senin кез келген экспериментиңди колдоого дайынмын. Рахмет аке. Солай. Ана кара. Мынау Әлжаппардың малы ғой. Ха? Солай сияқты. Қорғанның бұзылғанын пайдаланып, малын менің егініме айдап жіберіп тұр ғой. Аке, жоға. Жоқ, мен бұны бұлай қалдырмаймын. Оны кіші ұлы Тілек бағана қайта тұрғызып жатқан қорғанды. Мен оның үстінен арыз жазамын. Қайда арыз, әке, ұят емес пе? Жоқ. Оның малдары, қойлары менің егінімді таптап жүр. Осының өзі жетеді маған. Әке, сабыр етіңіз. Сабыр етіңіз. Мен барып ана малдарды айдап тастайын. Жарай ма? Сіз тұра беріңіз осы жерде. Үндемегенге басынып көрсетемін мен оған. Тілек. Әй, Тілек. Әй, мына тал түсті, бұл не деген ұйқы? Тыныштық па, әке? Тыныштық па. Шет елге барамын деп, әбден жалқау болып бітіпсің ғой өзің. Әй, адамда бір жауап берсін деген болу керек қой. Ана қорғаныңызды жөндейін деп шаршап қалдым. Айтпақшы ол, қорған бітті ме? Иә, бітті. Дұрыс болды. Енді ешкім бұза алмайды. Әй, ана ауылға барып жарма жем алып келейік. Жүр, маған көмектес. Әке, бүгінше жұмысшылармен бара беріңізші. Мен келесі жолы барамын, шын айтамын. Қазір бір жарты сағат мызғып алайыншы. Бір бес кірпішті орнына ұйымдап шаршап қалдың ба? Тұр! Мен саған бәрібір ұйқы бермеймін. Жүр бай. Әй, андағында жұлқыламай, мына пышақпен кессеңші. Не? Сосында қорадағы қойларға су беруді ұмытпа. Сәлет. Өзі жұмыстың ыңғайын білмей, әбден олақ боқпапсың. Бала күнінде осының бәрін айтқызбай сезіңіз. Ту, әке. Не? Әкешім, ең бастысы жылқыларға шөп беріп жатырмын ғой. Е? Демек жейді ғой. Неге сонша сөге беріс? Әй, сені сөгіп атқан ешкім жоқ. Мен шындықты айтам. Сосын ана су бергеннен кейін жем салатын қаптарды ала кел. Ой, ауданымызда ірі-ірі мал шаруашылығы пайда болды. Бізге бәсекелес болды. Субсидия ғой баяғы алғандар. Олармен де былай қарым қатынас ойына орнатып байланыста болуымыз керек. Сен мені тыңдап тұрсың ба? Әке, көріп тұрсыз ғой, қолым бос емес. Е, құлағың бос қой, тыңдайтын құлақ болса. Бұл азамат болды ғой деп, ойымды бөлісіп бір шаруашылықтың жағдайын айтып отырсам. Әй, осы шаруашылық ертең саған қарады ғой, сен неге түсінбейсің? Әке, бұл тақырыпты өткенде жатқан жоқпыз ба? Жоқ.
жабылған жоқ. Осы шаруашылық болмаса, сендердің болашақтарың не болады, а? Осы біздің әулетіміздің негізін қалап отырған осы ферма ғой, осы шаруашылық. Бізден сұрамайсыз ба? Мен сұрауым керек. Менен? Дәуреннен сұрамайсыз ба? Мен сұрауым керек. Мүмкін бізге бұндай болашақ керек емес шығар. Мысалы мен сіз сияқты малшы болғым келмейді. Ей, саған малшы бол деп отырған кім бар, а? Ә? Ана қанаттың кенжелі кім еді? Немен ана? Ұшатын бәлесі немен едің? Дрон. Е, сол дронмен ақ бағып жүр ғой. Әке, осыны қанша рет айттыңыз? Мені де кішкене түсінсеңізші. Менің де өз алдыма қойған мақсаттарым бар ғой. Еркін, мақсатшыл. Сонымен ақсақал, сіздің айтуыңыз бойынша Әлжаппар шалдың малдары сіздің егістігіңізге қарай осы тұстан өтіп кетті, солай ма? Дәл солай. Қай уақытта болған жағдай? Кеше түс ауа. Бірақ қазір сіздің егістігіңізде ешқандай мал жоқ, иә? Енді ары қарай таптамасын деп қызым Әлжапардың малларын шығарып айдап тастаған. Қанша мал болды? Енді санат дейсің бе? Он шақты. Ақсақал, он шақты деген болмайды. Бізге дәл саны керек, бұл маңызды ақпарат. Бесеу деп жазшы. Олар жарты күн бойы менің егінімді таптап жүрді деп жаз. Бесеу. Жарты күн бұл шамамен... Жарайды, онда тағы да бір тергеу жүргізіп, бір мәнісі болар. Сені қалада деп естіп едім. Иә, негізі қалада болғам. Бірақ әке-шешем үшін қайтып келдім. Енді олар жас емес, көмек керек дегендей. Сонымен агроном селекционермін де. Мақта, мақта. Иә, бірақ ауыз толтырып айтатындай ештеңе бітіріп жүрген жоқпын. Ал сен фотограф. Дәлірек айтсақ, халықаралық саяхатшылар журналының меншікті фотокорреспонденті. Мақтаншақ. Қойшы енді қызметтік құжатында солай жазылып тұр ғой. Халықаралық журналдың меншікті фотокорреспонденті. Сен мектепте қандай мақтаншақ болдың, әлі сондайсың ғой. Сен де аса қатты өзгермегенсің толқын. Әлі сол тәкаппарсың. Қателесесің. Мен өзгергем. Енді шетелге барып атқа отырдым баған боларсың, ем? Сен қоңыр бермен келдің бе? Мен оның деген жүйрік ат қой. Мұқты. Ұмытпағансың, ем? Ұмытқан ештен есте жоқ. Жарты жолда оның сонымен шауып келдім ғой мен. Қазір көресің қалай шалатынды. Жарайды, онда шауып көрейік. Жүр. Аға лейтенант Олжас, не айтасыз, а? Не айтқанда, жеке тұжырымдамамды сәл кейін деп айтарым. Бірақ қазіргі деректерге сүйенсек жағдай былай болып тұр. Сіз ше, өзіңіз не айтасыз? Әлжаппар жазасын алу керек. Олды? Дегенмен ақсақал, мен директормен заңға ғана сүйенем. Егерде тракторшы Мұратбек
осы қорғанды сіздің тапсырмаңызбен бұзған болса. Я, менің тапсырмам мен бұздым. Өйткені бұл қорған заңсыз тұр. Ақсақал, бұл жерде ең басты мәселе, Әлжаппар шалдың малдары сіздің егістікке өтіп кеткендігінде болып тұр. Алайда сіз тракторшы Мұратбекке қорғанды бұзуға тапсырма бермесеңіз, оның малдары сіздің егістікке өтпесе, солай ма? Хе, сонда не? Ана жерімнің тапталғанына, мына мен өзім кінәлі болып тұрмын ба? А, түсінбедім мен сені. Жоқ, енді қорғанды бұзған сіз болып тұрсыз ғой. Әрине мен. Өйткені бұл қорған заңсыз тұрған. Мына жер менікі. Ақсақал, сіз осы жер дауын көтермей ақ қойыңызшы. Неге көтермеймін? Неге көтермеймін? Көтеремін. Әлжапар қорғанды заңсыз тұрғызған. Оны алып тастау мына менің міндетім, парызым десе де болады. Иә. Қазір осы екеуіңіздің қорған мәселелеріңіз туралы елдің бәрі біледі. Тоқтай тұршы. Қолымнан келмейді деп айтпайсың ба? Қолымнан келмейді деп тұрғаным жоқ. Бірақ қалай болғанда да жан-жақты тергеу жүргізуіміз керек. Не тергеу керек саған, а? Міне, жәбірленуші мен алдында тұрмын. Сен анау енді. Енді ана күйеу бала, болашақ күйеу бала ретінде былай. Өзің не айтар едің? Ақсақал. Енді сізді бүкіл ауыл танитын сыйлы азаматсыз. Қызыңызды ортаға салып, осындай нәрсеге араластыру бұл сіздің азаматтығыңызға сын болды. Ауыл естіп қойса ұят болады ғой. Жарайды. Мен директордың барлығын бір қарап шығып, сізге бір қорытындысын айтарым өзім. Айтпақша, қызыңыз толқын көрінбейді ғой. Білмеймін толқында. Қайда жүргенін? Жан, қайдан келдің? Егіннен. Түрің өзгеріп кетіп, тыныштық па? Қызың айтқан жоқ па? Нені? Ой, анау Әлжапардың малы егінді түгел таптап кетіпті. Ой, сұмдық ай. Көп жерді таптап па? Біраз жерді. Ана полиция баланы шақыртып, Әлжапардың үстінен арыз жаздым. Не болды? Есің дұрыс па? Көршіңнің үстінен арыз жазып жүрсің бе? Енді не істеуің керек, а? Үндемей қарап отыра беруің керек пе? Әлжапарда мүлдем ар намыс қалмаған. Мен саған айтайын. Ол малын біздің егінге әдейі айдап жіберіп отыр. Осыдан тергеу аяқталсын. Сонда көресің шындықты. Қанекеу, саған не болған? Не болған несі, а? Әй, өзара шешілетін мәселе ғой. Оны өрбітіп, полиция шақырып, сен ана баланда қинаған шығарсың, қызым саған бермейім деп. Әкемпір, сен сәлде болса, ойланып сөйлеші. Мені қойш. Мына сен екеуің бір егінші, бір малшы, бүкіл елге күлкі боп біттіңдер ғой. Сен екеуің туралы анекдот шығаратын болыпты. Күлкі болса, Әлжапар күлкі болып жүре берсін. Ал мені қолдайтын адам жетеді. Қолдайтын адамыңды қайтайын, мына көршіңмен тіл табыса алмай жүрсің. Шай суып кеткен. Жарайды онда. Ертең әкең айт, кеңсеге келсін.
Сол жерден арыз толтырамыз. Жақсы. Алло. Ханеке, бұл мен ғой, Олжас. Ертең сіздің арызыңызды қабылдаймын. Иә, бір амалын табамыз. Жақсы. Ал. Келдік. Иә. Сен мен кезіккен негізі дұрыс болды. Әрдайым саған көмектесуге дайынмын. Мектепті айттық, өткен кеткенді айттық. Енді егініме оралайын. Жақсы. Мен де үйге барайын. Тілек, сен не үшін ауылға қайтан келгенді айтпадың? Әкем шақырған еді. Әкең шақырмаса келмейтін бе едің? Жоқ. Өзімде демалыс алып келейін деп жүргенім, шыны керек алыста жүргенде ауылдың есіне ерекше сағынады екенсің. Иә. Біздің ауыл керемет қой. Бірақ көп ұзамай Аляскаға экспедиция кетуім керек. Демалысқа келдім десеңші. Солай десе де болады. Түсінікті. Жарайды, онда мен үйге кірейін. Жақсы. Тұр. Сенімен кездескеніме қуаныштымын. Мен де. Бүкіл елге масқара болып біттік қой. Ей, ей. Анашым, әке, сіздерге не болды? Не үшін ұрсып жатырсыздар? Айт, айт нағызың, айт. Сен кемпір қойшы оса? Ой. Мені жақтаудың орнына. Қызым, ана егінге түскен мал туралы Әлжапардың үстінен арыз жаздым. Айтпақшы, толқын, сен де көрдің қой сол малды. Айтшы мына ессіз кемпірге. Иә, әке, мен де көрдім, бірақ та... Әні, әні. Менің куәгерім бар, керек болса. Керек болса, шындық пен заң мен жақта. Қызым, саған не болды? Ештеңе болған жоқ, үйге барып демалайын. Арыз қабылданды, демек жақын арада жер... Менің атыма өтеді. Не болды? Жерің бар болсын. Ей. Әй бала, отыр мұда. Әй, мен саған кіммін? Әкемсіз. Не әкемсіз? Әкенің көңілі балада, баланың көңілі далады деген осы екен қой. Мен саған әміне, осы күнге дейін өтірге айтуды үйреттім бе? Қорғанда айтасы. Әке ол бір күнде бітетін семес қой. Әй, иттің ғана баласы. Мен саған алдай салатын балам ба? Айттың ба? Орында! Неден де бей қалдың? Кейін барып, бітіре салам деп ойладым. Бітіре салам деп ойладым. Білем сен не ойлап жүргеніңді. Сенің ойлап жүргенің ана ауылдан тезек кетіп қалу. Ана фото сүреттерің сенің ойлап жүрген. Маған
фотосуретчі керек емес. Маған мал шаруашылығын түсінетін адам керек. Құтың ба? Әке фотоға да түсіру негізінде оңай іс емес. Әй, жаба аузыңды! Маған бір тиын пайдаң болмаса сенің фотоаппаратыңның не пайдай? Фотоаппаратыңды шықтапа біресе анда барасың, біресе манда барасың. Солда шаруа өппа! Құры тазылып, ана малға шөп салғанды міндетсіміз үсің бе? Мен айтқан нәрсенің бәрі орындалу көрек. Құтың ба? Не қып отырсың мен шейіп? Жауап бір! Я, ұқтым дедім ғой. Болмайтын қорған үшін сонша. Әй, мүңгірлеме! Айттың ба? Мойның мен көтір! Yes, sir.